Эфирде Бағбан бағдарламасы. Армыстар, бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Қарақат кескен кезде, мына кесілген жерге, мына майды жағу керек. Өйткені, Өте бізде зиянды, зиянкестерін бірі. Бұл жерде кене жаңағы біріншіден жемістерін бірінші жапырақтарын, одан кейін жемістерін сорып жаңағы өнімділігін төмендетеді. Бірінші кезектен түбіндегі Қураған алып ұстау керек. Екінші кезекте ұр. Бұл Сарқан ауданы Абай ауылының тұрғыны Халел ағаның бағы. Бұл жерде бәрі бар. Алма, алмұрт, құлпынай, таңғурай, жүзім, қарақат. Бүгінгі хабарда біз қарақат туралы айтамыз. Бір қарағанда аса күтімді қажет етпейтіндей болып көрінеді. Бірақ оны өсірудің де өзіндік технологиясы бар. Халел аға негізі осы қарақаттарды екі топқа бөліп жатады. Қой қарақат, аю қарақат деп сорттары негізі. Қандай сорттары бар? Мынандай қарақаттардың қызыл түрі бар, біз білетін енді сары түрі бар, одан қара түрі бар. Сол үш түрі білеміз, енді өзіміз солай өсіріп жатырмыз осы қарақаттарды. Сізде соның үш түрі де бар, иә? Үш түрі бар. Енді қурай, бәленбай жыл өткенге қурағанын алып тастаймыз. Түбін біраз қопсытамыз, жемісін беріп жатыр. Мынау мысалы үшін қызыл қарақат, мынау көбінесе мынадан неге пайдасы бар адамға. Көбінесе мына противораковый дейді мынаған. Осыны варенье жасап, жай жеп, соған пайдаланады. Менің естігенім сол красная смородина противораковый дейді. Олардың соттары қара қарақат болады, қызыл қарақат. Енді көбінесе таулы жерлерде өсетіндер өте дәмді келеді. Қазіргі таңда көптеген соттар бар. Бекпен, қара қарақаттың және вернисаж, одан кейін жаңа черная жемчужина деген сотта, одан кейін қызыл қарақаттан орал сұлуы қазіргі таңда өте өнімі мол. Жемістердің бірі ранная сладкая деген соттар бар. Көптеген соттары қазіргі таңда өте пайдалы және өнімділігі жоғары соттардың бірі болып келеді. Қызыл түрінің күтіміне тоқталайықшы. Жаңа айта кеттіңіз, тыңайтқыштарды қолдану керек, қопсыту керек деген сияқты. Бұның жұмысын қай кезде бастау керек? Күзде ме, көктемде ме? Бұның жұмысын көктемде бастау керек. Көктемде бастап, түбін қопсытып, қураған веткілерін, бұтақтарын алып тастаймыз. Иә, шынымен де бұл Абай ауылының жері өте құнарлы, қара топырақ, иә, ылғалды келеді бір жағынан. Бірақ кейбір жерлерде, мысалы, жер құнарсыз болып жатады. Ол кездерде қандай жұмыстар жүргізілу керек? Енді ол кездерде, егер өзі жылдағы берген урожай төмендеп бара жатса, оған кәдімгідей тыңайтқыш дейді. Оны тыңайтқыш болғанда да органикалық тыңайтқыш, мысалы үшін, органикалық тыңайтқыштың ішінде ең жақсы бірінші сортысы мына жылқының тыңайтқышы, одан кейін сиырдың тыңайтқышы, одан кейін барып жаңағы басқа мына тауық құстардың тыңайтқышы келеді. Онда да сол байқап керектісін пайдаланған жөн деп ойлаймын өзім. Ерте көктемде біз жаңағы зиянкестерден аурулардан қорғану үшін жан жағын жаңағы көтеріп қойып, бұтақтары жайылмалы келеді. Астына төсеп жатқандықтан көтеріп ол жерде қопсыту жұмыстарын, одан кейін жаңағы тыңайтқыштар беріміз керек. Одан кейін шырпу жұмыстарында бұтақтарына ауру бұтақтар болса, қураған бұтақтар болса, ерте көктемде шырпып тастау керек. Көбінесе йодтың жаңағы 10 граммнан жасап атады, 10 литр суға. Бұл да пайдасы бар. Зиянкестер жаңағы иісінен қашады. Сосын кейін біз айтамыз, көң қолданамыз ғой біз. Көбінесе жылқының жаңа шірген екі жылдық көңін қолдансақ, көбінесе аурулар мен зиянкестер көп болмайды. Қарақатында түрлі зиянкестері болады. Одан құтылу үшін қандай жұмыстар жүргізілуі керек? Мысалы мына жаңа қызыл смородинаны айтсақ, мысалы шында. Енді мынау тазасы, мынау тазасы мынау.
деп эсептейбиз өткөн чыккан. Яғни осындай болу керек. Осындай болу керек. Но енді жаңадан өсіп, енді жайылып келе жатыр, тағы да әлі өседі. Жапырақтар ден дәурек болады. Қазіргі өзі мынау ауру дегеніміз мынанда мынау боп саналады енді. Осы бізде осыдан артық ауру жоқ. Сикрадовайна эффекті мына жапырақтың астына жіберген дұрыс шашып. Бірен саран болады енді бізде. Оны қалай қолдану керек біз? Шашып қолдану керек. Шашып қолдану керек мына. Сонда жойылады осы. Несі сақтайтын не? Күн жақта болған дұрыс. Күн жақта. Көлеңке болмаған дұрыс. Көлеңке болса неше түрлі ауру тіпті көбейіп қаптап кетеді. Бұнда кене өте бізде зиянды зиянкестердің бірі. Бұл жерде кене жаңағы біріншіден жемістерін бірінші жапырақтарын, одан кейін жемістерін сорып жаңағы өнімділігін төмендетеді. Сол үшін міндетті түрде жаңағы көктем кезінде шырпудан кейін ол жаңағы бүркі жұмыстарды жүргізу керек. Сырамен біз обработка жасаймыз жан жағын, одан кейін жемісі екі рет жаңағы жеміс бермей тұрып, гүлдемей тұрып екі рет біз жаңағы бүркі жұмыстарын жүргіземіз. Ерте сәуір айының соңында және майдың мамыр айының орта кезінде екі рет бүркі жұмыстарын гүлдемей тұрып жүргізу керек. Сол кезде біз зиянкестен қорған аламыз. Зиянкестердің біз жаңа кенеге қарсы актелик, акрицидные препараттар, бітеге қарсы биотлин деген қазір көп қолданып жатыр. Бітелер жаңағы жапырақтарын сорыптайды, ал ауруларға қарсы фитоспорин деп айтып жатырмын ғой, көбінесе биологиялық препаратты қолданамыз. Бұнда жалған ағынтақ өте қатты зиян келтіреді. Жапырақтарында ағынтақ пайда болып, жаңағы жеміс жапырағына зиян келтіріп атады. Ал жаңағы зиянкестері бұл жемістеріне де зиян келтіріп атады. Өрмекшікене жаңағы өнімділіктен бұрын сапасын жоғалтады. Жемістерін сапасын жоғалтады. Сондықтан бардоскин жидкіс дейді. Қазір көптеген препараттар бар, химиялық жаңағы көбінесе актеликті, акрицидный препараттарды көп қолданып жатамыз. Зиянкестер дақылдың өнімділігін азайтып қана қоймай, сондай-ақ жидек сапасында нашарлатады. Сондықтан профилактикалық шаралар және агротехникалық ережелер сақтау міндетті. Барлық зиянкестердің ішінен ең зиянсыз және қауіптісі қарақат бүршік кенесі болып табылады. Ол бүршіктердің шамамен 50-80% өлуіне әкеледі. Бұл қарақат өнімділігін айтарлықтай азайтады. Сонымен қатар өзге түрдегі зиянкестердің де түрлері бар. Олар өрмекті кенелер, қарақаттың мөлдір қанатты көбелегі, біте, қарақат аралағышы, жапырақ беріші, қарақат зерқоңызы. Зиянкестермен күресудің ең әмбебап және жылдам әрекет ететін құралдарының бірі искра двойной эффект. Калий тұзы негізіндегі қосымша қоспа арқасында өсімдіктің зақымданған жерін қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Өңдеу процесін бастау алдында ерітіндіні дайындап алу қажет. Ол үшін жарты литр суға препараттың бір таблеткасын салып, араластыру қажет. Әрі қарай жасалған ерітіндіні сүзгіден өткізіп алу қажет. Сүзгіден өткізілген ерітіндіні 10 литр көлемге дейін су қосып араластырамыз. Өңдеу процесі барысында химиялық қорғаныс, маска, халат, қолғап құралдарында ұмытпаған жөн. Сондай-ақ өңдеу процесі кезінде темекі шегуге, тамақ ішіп, су ішуге тыйым салынады. Өңдеу жұмыстарын аяқтағаннан кейін қолды, бетті жақсылап жуып, ауызды шайып тастаңыз. Өңдеу процесін жел соқпаған кезде, таңертең не кешкі уақытта, жауын-шашын жаумайтын күнде, жаңа жасалған ерітінді мен жапырақтарға біркелкі шашу арқылы жасау қажет. Қарақатты өсіру үшін негізі ылғалды жерді пайдалану керек деп айтып жатады. Енді таулы аймақтарда сайдың сағалары ыңғайлы болса, ал қаладағы бау-бақшаларда қандай жерге отырғызған дұрыс? Мен ойлаймын, оны ашық жерге күн түсетін, көп түсетін жерге отырғызған дұрыс па деп ойлаймын. Көлеңкеде болса неше түрлі грибоктар пайда болады. Әмбе мына қарақаттың өзінің дәмі де онша жақсы вкусный болмайды күнде. Сақталып та кететін шығар, егер көлеңкелі жерде болса. Сақталып кететін енді бірін бірі жеп жатса, мысалы үшін осындай қалың боп өссе, сақталып кетуі мүмкін. Енді біздің мына жерімізге ешқандай әгі тыңайтқыштың керегі жоқ деп ойлаймын. Өйткені менің жерім осы жерім қара топырақты жер. Сондықтан осылай әркімге әртүрлі
Вина ага харахат найт. Бізген досы мұнау. Мұнау да жақсы, жаңа қызыл да жақсы. Жаңағы көргеніміз біздің қызыл қарақат болды, е? Мұнау сары түр, е? Мұнау толық піскен ба, е? Піскен, пісіп жатыр, е? Піскен осындай сары болып тұрады, сары. Енді бұның үші тағы да қарасы болады. Жаңағы қызылға қарағанда айырмашылығы бар ма? Мұнау кішкене тәттірек. Тәттірек болады бұл, е? Қызылдан қараған кезде. Бірінші кезекте мынан түбіндегі қураған алып тастау керек. Бірінші кезекте. Түбі несімен ба? Е, түб жағынан қурадым. Мынандай қураған алып тастау керек. Екінші кезекте одан кейін бұны сирету керек. Мына бірін-бірі жеп әгі нетпес үшін мынандай түбіндегі анау артық бұтақтарды алып отыру керек. Мынан бір. Бірін-бір сирек болса, жайылып, емдеркі өлігімнен түбін қапысты көрек арамшөптерінің шығармын ұрын сонда. Мына қарақатымыз дәу-дәу болады, көріп не болады деген сөз. Басқа қарақат кедергі жасап тұрмына сарға. Сондықтан мұл кедергі жасам үшін. Мұнда өсетін жер болу керек жайылып. Аға, осы алмағашты кескен кезде, мысалы, бұталарын кескен кезде қиғашынан кесу керек деп айтып жатады. Қарақатты да дәл солай кесу керек пе, әлде бұның да басқалай кесеміз бе? Жоқ, солай қиғаш кескен дұрыс негізі. Мынау қиғаштап кескен дұрыс, өйткені тік кессе мынандай жерге аға не тұрып қалады ғой, мынандай жауын шашын тұрып қалуы мүмкін. Сол себептен қиғашынан кесу керек. Қиғаш кескен зиян емес, жақсы қайта. Одан кейін мысалы жаңа алмағаштарды кескен кезде кейбіреулер краскілеп жатады. Ал қарақаттарға не қолданамыз кескен кезде мынау? Краскілеп келген енді мына қарақаттардың бұтақтары кішкентай болып қалған. Мынаны краскілегенше оның садовой бар дейді мынандай. Арнайы майы, иә? Арнайы саттың майы. Соны былай бүйтіп аламыз да бүйтіп жаңағы жерге. Әр бұтағына, иә? Кескен жерімізге жағып шығамыз, иә? Кептірмейді сода ойларды. Жанын кептірмейді. Сока движениесін орында қалдырады. Тамынадан бұлып құрай бастайды. Құрай бетіп. Құра машын. Әр бұтасына жағып шығу керек бізде. Иә. Сәуір айының аяғында көтереміз. Бұтақтарын көтеру арқылы одан кейін астына айналдыра сера барға серамен абработ жасаймыз. Бұл кезде бүкіл жаңағы жұмыртқалары вегетациялық кезеңде әртүрлі кезеңдерден өтеді ғой жәндікте. Сол кезде жұмыртқаларын өлтіру арқылы жоямыз. Бұлар да қыстап шығады. Қыстап шыққаннан кейін жұмыртқалары ерте көктемде уже ояна бастайды. Сол кезде біз жаңағы жырту жұмыстарын, бүркү жұмыстарын араларын жыртып, одан кейін бүркү. Қарақаттағы С дәрумені лимоннан қарағанда 8 есе көп екен. Оның құрамындағы С дәрумені оның жемісінде ғана емес, сондай-ақ бүршігінде де, гүлінде де болады. Қарақат қан тамырлары ауруларына жақсы көмектеседі. Сондай-ақ одан дайындалған сусын артық салмақтан арылтады. Тағы қандай пайдасы бар? Ғалымдардың айтуынша, қара қарақат жеген адам оба дертімен, сусамырмен және жүрек қан тамыр ауруларымен сырқаттанбайды екен. Ол адам ағзасын ерте қартаюдан сақтап қана қоймай, сонымен қатар көз жанарының өткірлігін, яғни адамның көру қабілетін сақтауға көмектеседі. Ең қызығы, ғалымдар қара қарақаттың адам ағзасына аса пайдалы антиоксиданттарға да бай екенін анықтап білді. Құрамында дәрумендердің көптігі бойынша басқа жидек түрлерімен салыстырғанда қара қарақат аса пайдалы болып шықты. Ғалымдардың айтуынша, қара қарақат қатерлі ісіктің Альцгеймер ауруының алдын алуға, егде жастағы адамдардың ақыл ой қабілетін төмендеп кетуіне жол бермейді. Ағзаңызды кальциймен қамтамасыз ету үшін күніне 20 дана қарақат жеу керек. Мынау енді қарақаттың бір түрі деп есептейміз, өйткені осы ташарған дейді бұны қазақшаты. Ташарған дейді, мына біздің тауда да осындай өседі. Крыжовник, бішіпні дейді. Шипы, мынау бізде жабай болғаннан кейін тікенектері бар. Бұл енді мынау қазір көкшіл дәмі. Кейін піскен кезде қызыл қып қызыл болды.
осы тауда қазып әкеп отырғызғанбыз. Енді бұның культурында домашний сорты болады, ол бірақ тікені жоқ. Бешеп не дейді. Сонда егіп атырмыз, өсіріп атырмыз. Келешек тамашылық қызы, сол бешепні көбейтеміз бе деп ойлаймыз, өйткен тікені жоқ. Күннің таза күнде әйбет өседі. Одан кейін аса суды көп керек қылмайды. Тастардың арасында өседі. Соған қарағанда мен ойлаймын, аса ылғалды көп жақсы көрмеймін бе деп ойлаймын. Суғару аса талғамайтын, суды талғамайтын өсімдік қой, бірақ ылғалдылығы жақсы. Шырыны жақсы болу үшін аптасына екі рет суғарған жөн деп ойлаймын. Тыңайтқыштарды қандай кезде қолдану керек? Қандай тыңайтқыштарды қолдануға болады? Сол жайында айтсаңыз. Тыңайтқыштардың түрі көп қой. Мына органикалық тыңайтқыш дейді, одан кейін минеральный тыңайтқыш дейді. Соның ішінде біз көбінесе мына органикалық табиғи тыңайтқыштарды пайдаланамыз. Соның ішінде мысалы мына ағаштан шыққан күл бар, ол да пайдалы. Яғни күлді сумен араластырып, е? Араластырмаймыз, құр өзінде. Біз көбінесе мына агородқа пайдаланамыз оны, күлді. Древесіндей зала дейді ғой орысша. Соны өзі мына бақшаға пайдаланған көп пайда береді. Жаңа ағаштың күлі дедіңіз ғой, сол туралы айтсаңыз, қалай қолдану керек біз қарақатқа? Енді анау ағаштың күлінің пайдасы сол, енді оны бұлай түп жағына бір күректен, жарты күректен сеуіп қойған дұрыс енді. Онда бір не береді, құнар беретін деп ойлаймын. Әрбір жеміске сондай жаңағындай айтылған жерлерге пайдаланған жөн. Жағдай кесе. Үйдегі навоздарды да дұрыстап сақтаған дұрыс. Бір жылдығын бір бөлек, екінші жылдығын бір бөлек, үшінші жылдығын бір бөлек шама кесе солай үйіп, сол 3-4 жылдығын пайдаланып, осы мына жемістердің астына сеуіп, одан кейін топырағын араластырып тұрғандар. Күзде жасағандар сол. Жаңағы тыңайтқыштарды күзде бергендер. Өйткені күзде берсеңіз, ол жаз бойы келесі көктемге дейін қардың суымен, жаңбырдың суымен өзі еріп, түбіне сіңеді деген сөз. Қарақаттың жас шыбықтарды ерте көктем шығысымен және ерте күзде отырғызуға болады. Мұндай жағдайда қарақаттың бүршігі көктемде ерте шығатындықтан әрдайым есте сақтау қажет. Шыбықтарды күзде отырғызған кезде олар суық түскенге дейін қалыптасып өнген дұрыс. Кеш отырғызуға болмайды, өйткені ағаш күзге дейін өніп үлгере алмайды. Көшеттің қатар аралықтары 1,5 метрден, өсімдіктің бір-бірінен қашықтығы 1 метр болған жөн. Үйлеріңізде қарақат өсірсеңіздер, 5 жылдан асқан бұталарды кесіп тұру керек. Ал мынандай қызыл қарақатты тек 6-7 жылдан кейін кескен дұрыс. Уақытылы суарып, тыңайтқыштарын дер кезінде беріп тұрсаңыздар, жазда жақсы осындай өнім аласыздар. Бүгінге осы, сау болыңыздар.